Сыртта жүргенде ойнауға болмайтын 4 түрлі жаман ойын есіңде ме? Есімде. Бірінші, ұйықтайтын ойынды ойнауға болмайды. Тек үй мен балабақшада ғана ұйықтау керек. Дұрыс. Егер біреу сенімен ұйықтап ойнайық десе, ойнамаймын деп одан бас тарт. Иә, екінші, үстіңді тексеретін және сипалайтын ойынды ойнауға болмайды. Иә, іш киімдерін қорғап тұрған жерлерді басқа адамдардың қол тигізуіне жол бермеу керек. Әсіресе қыз балаларға жолатуға болмайды. Үшінші, кім кімнен мықты деген ойынды ойнауға болмайды. Мықтылықты салыстыру арқылы білмейсің ғой. Ал егер біреу саған екінші қабаттан секіре аласың ба? Әйтпесе қорқақсың десе не істейсің? Қауіпті нәрсені істеші деп айтақтауың дұрыс емес. Ешкімнің де секіруіне болмайды. Иә, дұрыс айтасың. Төртінші, құпия сақтайтын ойынды ойнауға болмайды. Солай, ата-анаң білмеу керек деген істің бәрі қауіпті. Сен үшін ата-анаңнан жасыратын құпия жоқ. Сондықтан бәрін ата-анаңа айтуың керек. Иә.